Сәлем, Мадина. Сәлем, Илья. Кеше саған телефон соғып едім. Ала алмай қойдым. Бәрі жақсы ма? Я, бәрі жақсы. Даусыңа не болған? Ауырып қалғансың ба? Я. Соқ деп қалған сияқты ғой. Қазір өдемін, емделіп жатырмын. Өзіңде не жаңалық? Саған айтатын керемет жаңалығым бар. Мен бір жігітке ғашық болып қалдым. Қашан өлгеріп жүрсің? Өткен демалыста ғана кездескен жоқпыз ба? Ол кезде ғашық болғаныңды айтпап едім. Бұл жақында ғана болды емес пе? Осыдан бірнеше күн бұрын телефоным бұзылып қалған. Сосын оны жөндетуіме тура келді. Телефон жөндеуші шебер жап жақсы, жас жігіт екен. Телефонды жөндеп қоятын айтып, келесі күні келуімді өтінді. Келесі күні барсам, бір шоқ раушан гүлін сыйлап, мені ұнатып қалғанын айтып тұр. Кеше кездесуге шақырды. Кеш бойы әңгімелесіп отырдық. Өзі сонда ашық, ақылды, мейірімді екен. Мен де оны ұнатып қалдым. Алия, сен онымен танысқанша бір-екі күн ғана болды ғой. Бір апта өтпей жатып, қалай оны жақсы көремін дейсің. Құрбым-ау, бұл сезімді бір көргеннен ғашық болу дейді. Мұны өз басыңнан өткенде ғана түсінесің. Тұршы, Мадина. Ол маған телефон соғып жатыр. Өзімен кейін хабарлассам бола ма? Онымен сөйлескенше асығып тұрмын. Әрине, сосын сөйлесерміз. Кейін таныстыратын шығарсың. Міндетті түрде, кейін хабарласамын ғой. Сауығып кет. Көрескенше.